Сәлеметсізбе, құрметті көрермен, каналымызға қош келдіңіз. Антыр шүгерлігі уақиға. Видеоролик тұрсында толырақ мәліметке ие болды қаласаңыз, видео төмендегі бір ғана лайк және деп айтпайсыз түйтемелерін. Басы кетуді ұмытпаң, ал онда біз бастадық. Бір жылда 155 кәмелетке толмаған жасөспірім түтедес жасады Айда Балиева. Ұрпақтар сабақтастығы атты республикалық ата-аналар форумының әйелдер істері және отбасылық демографиялық саясат жөніндегі ұлттық комиссиясының төрайымы Айда Балиева өскелең ұрпақ арасындағы түрткілді мәселелерді атады деп хабарлайды ел.кз ақпарат агенттігі. Мына жағымсыз статистикаға назар аударыңыздаршы. 2022 жылдың елімізде кәмелетке толмағандар арасында түтедес 155, ал өз-өзіне қол жұмсау 309 фактісі тіркелді. 2023 жылдың 4 айында кәмелетке толмағандар арасында өзіне қол жұмсаудың 47 фактісі және өзіне қол жұмсауға оқталаудың 137 фактісі тіркелген. Ата-аналар балаларын түрлі діни секталар мен топтарға тарту фактілері де жиілеп барады, деді Айда Балиева. Бізді тамашалауды жалғастырыңыз, сау саламат болыңыз.